Қоғам қайраткерлері Сұлтанбек Қожанов пен Тұрар Рысқұловтың 125 жылдығына орай Шымкент қаласында тұғыры биік тұлғалар тақырыбында республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Аталған жиынға қала әкімі Ерлан Айтахановтың өзі қатысты. Сонымен қатар елімізге танымал зерттеуші ғалымдар мен жазушылар арнайы келіп, қазақтың ардақты азаматтары туралы сөз сөйледі. Биылғы жыл ұлтымызға қызмет етудің ұлық үлгісін көрсеткен қазақтың ер ұлдары Сұлтанбек Қожанов пен Тұрар Рысқұловтың 125 жылдығымен толығып отыр. Осыған орай еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі деңгейдегі мерекелік шаралар өтуде. Соның жалғасы Шымкент қаласы әкімдігі ұйымдастырған бүгінгі конференция. Туған елінің тарихы мен мәдениетінде руханият әлемінде өлшеусіз із қалдырған азаттық үшін айқаста бастарын бәйгеге тіккен ардақты азаматтарымыз аз емес. Солардың бірегейлері болған Сұлтанбек Қожанов және Тұрар Рысқұлов. Арда азаматтардың ғибраттық ғұмыры, ерлігі мен өрлігі халқына жасаған жақсылығы әрбір қазақтың жүрегінде мәңгілік сақталмақ. Ширек ғасыр бұрын тәуелсіздік табалдырығын енді ғана аттап басқан ауыр кезеңде елбасы, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, бүгін міне бес арыстың Тұрар Рысқұловтың, Сұлтанбек Қожановтың, Сәкен Сейфуллиннің, Ілияс Жансүгіровтің, Бейімбет Мәлінің туған күніне 100 жыл толуына орай ерекше жағдайда тағы да бас қосып отырмыз. Тұрар, Сәкен, Ілияс, Бейімбет, Сұлтанбек ағаларымыз ғұмыр бойы тәуелсіздікті арман еткен еді. Сол жолда күрескен еді. Сол жолда халқы үшін шырылдап, шымыр жанын құрбан еткен еді. Міне тәуелсіздіктің таңы атты. Азат ел атандық. Дегенмен атымыз да азат, затымыз да азат болу үшін әлі де талай шаруа атқаруға. Сәкен ағамыз айтқан тар жол тайғақ кешуден өтуге тура келеді. Бұл қайырлы сапар қасиетті жол. Ол жолдан біз таймаймыз. Осы сапарымызда бізді халқымыздың ұлы перзенттерін, ұлы рухы желеп-жебеп жүрсін. Тәуелсіз еліміздің мәртебесі биікте берсін, деп ұлы бабалар рухын асқақтап айтқан ақжарма тілегі жадымызда жаңғырып тұр. Мұна ерекше форум, конференция дейміз. Себебі алдымызда екі тұлға. Екі арыс, екі революционер, екі батыр. Міне Тұрар Рысқұлов пен Сұлтанбек Қожановтың 125 жылдық мерейтойын пайдаланып осында үлкен іс-шара өткізіп жатсыздар. 21-ші ғасырдың басы өте қиын болды. Себебі Ресей империясының отаршылық саясатының арқасында бірінші құнарлы жерлерімізден айырылдық. Мал шаруашылығы дағдарысқа түсті. Орыс революциясы, азаматтық соғыс, әсіресе ауыр тиген ашаршылық, миллиондаған халқымыздан айырылдық. Ал екінші жағынан болса, мында қайта құру нәтижесінде қазақ халқы тарихында тұңғыш ұлттық республикаға ие болды. Міне Рысқұлов Орталық Азия республикалары мен Қазақстанның болашақ саяси және экономикалық тәуелсіздігінің негізін қалаған тарихи тұлғалардың бірі болды. Тұрар Рысқұлов алдымен Түркістан Республикасының Атқару комитетінің төрағасы, сонсын Түркістан халық комиссарлар кеңесін басқарды. Орта Азияның бір ел емес, бір Қазақстан емес, Орта Азияның бүкіл шаруашылығын жүргізді. Бүгінгі шараның басты мақсаты ұлы тұлғаларымыздың өнегелі өмірін ел арасында насихаттау, олардың шығармашылығын халыққа таныту. Дәл осындай игі ниет бұған дейін де ұйымдастырылған жиындардың мақсаты болған. Екеуі де қазақтың мұң мұқтажын Совет үкіметі қорғайды деп сенді, орындайды деп сенді. Мына жаңа билік, кеңестік билік совет қазақ халқының мына азаттыққа жетуіне шын мәнінде көмектеседі деп сенді. Бірақ нақты практикасы өзгешелеу болды. Біршама тарихтан бәріміз білеміз ғой. Бұл екі тұлғада мүшесі болған большевиктік партия осы Ташкентте 17-ші жылы күзде осы қарашаның орта кезінде жариялаған Совет үкіметінің
өкіметінің өкіметіне жергілікті халықтың бірде бір өкілін қосқан жоқ. Себебі мұсылмандар ел басқаруға әлі жеткен жоқ, бұлардың арасында пролетар ұйымы жоқ деген желеу болды. Сол желеудің салқыны әлгінде ғана Дархан еске салған мына автономия, Түркістан автономиясының көсемі Мұстафа Шоқайдың жалпы елден кетуіне, автономияның құлатылуына әкелді. Үлкен көптеген қайғылы оқиғалар болды, білесіздер. Одан кейін енді қазақтың және Түркістанда басқа халықтың көңіліне шығу үшін Совет үкіметі өзі Совет автономия жариялады ғой. Соның өзінде алғашқы кезде оған мына қазақтар және өзге түркі халықтары онда аз ғана болды басшылықта. Бүгін Шымкент қаласы әкімдігінің ұйымдастыруыменен тұғыры биік тұлғаларға зор құрмет көрсетіліп жатыр. Туғандарына 125 жыл толған Сұлтанбек Қожанов Тұрар Рысқұловтың өмірі мен шығармашылығына, қазақ руханиятынан, мәдениетінен алатын рөліне арналған республикалық дәрежедегі ғылыми практикалық конференция өтіп жатыр. Конференция жұмысына республикамыздың түкпір-түкпірінен Нұр Сұлтан, Алматы, Түркістан, тағы басқа қалалардан ғалымдар қатыстырылды. Және конференцияның материалдары қала әкімінің қолдауыменен арнайы жинақ болып оқырмандарға ұсынылып отыр. Бұл конференцияның алдындағы тұрған мақсат үлкен зор. Биылғы жылы осы ұлы тұлғаларымыздың өмірі мен шығармашылығын насихаттау мақсатында сан алуан жұмыстар жүргізіліп жатырды. Мен еңбек ететін Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінде, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде, тағы басқа оқу орындарында іс-шаралар өтіп жатыр. Мен енді қала әкімдігінің ұйымдастырып отырғаны күні кеше қазан айының басында Ақсүмбе, Ақсу, Жабағыл деген үлкен марафон өтті. Осы екі тұлғамыздың өмірі мен шығармашылығын жас ұрпаққа бірлесе насихаттайық, қабат насихаттайық, олардың арасындағы ынтымақ бірлікті көрсетейік деген мақсатта. Ұлт тарихындағы жарқын тұлғалардың жақсылығын ұрпақтары ұмытпақ емес. Оған дәлел осыған дейін де өткізілген дүбірлі мерейтойлар мен 125 жылдықтың аясындағы игі іс-шаралар. Халық жадында қалатын азаматтардың ерлік істерін дәл осылай жоғары деңгейде көрсету біздің азаматтық парызымыз іспеттес. Оған лайық себеп те бар, өйткені олар ұлт тағдырын өз тағдырынан биік қойған тұлғалар. Жанар Әуез, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.